Сәлем, достар! Бүгін сіздермен футбол арнасы. Бүгін сіздермен FIFA Mobile ойнайтын боламыз. Менде көптен бері видео шықпай кетті, белгілі бір себептерге байланысты. Но бүгін видео шығады. Енді сол үшін видеоға лайк басып, каналға тіркеліп, колокольчикті басып кетеміз. Енді бүгін біз менің составымна кішкене обзор жасап кетейік. Міне, тот игроктың менде 4 игрогы бар. Сосын Пелені алдым. Пеле енді барлықтарында бар шығар. Мен Пеленің ЦАП деген не позициясындағы игрогын алдым. Так. Енді маған қандай позицияны өзгерту қажет? Соны комментарийге жазып кетейік. Менде еще ЛВ-да дұрыс игрок тұрған жоқ. Наптың игрогы тұр. Пелені алуды білетін шығарсыздар қалай. Алудың жолы ол былай. События лайфқа кіресіңдер да, не өзі Пеле деп тұрады, білмей жатқан жандарға айтып жатқаным. Осы ойындарды ойнап шығасыз бәрін, осыдан осы, осылай ойнай бересіз. Дәл осыған келесіз, сол кезде сізге мынандай очко выбора деген біреу береді. Сол кезде мыналарға басасыз да, өзіңізге керек Пелені аласыз. Так. Тоти. Бұл Тотидан біз қаншама адам түсірмедік. Мынаған сіздер осыны 98 плюс игроктар мен 100 плюс игроктарды обмен жасай аласыз. Сол кезде сізден 100 плюс жоғары игроктар береді. Так. Сіздерге бір сұрағым бар. Мен мына осы игроктар қазір көрсетемін. Мой заявка де міне. Мына игроктар маған керек па или керек емес па, сата берейін ба? Или бірдеңеге керек болып қала ма? Мен байқамай Педриді 2 рет алып алдым, сондықтан мен оны сатып алдым. Білмеймін не істеймін осыларды. Сату керек шығар көбінесе. Маған көбінесе монета керек. Так. Магазиннен тегін, ой, Тотиге кіріп, осының астына түссеңіздер, осыны бесплатно ашып, өздеріңізге мықты игрок түсіріп алуға болады. Так. Енді квестіде еш нәрсе жоқ. Маңызды бір бар. Міне осындай тот, міне бұрынғы игроктарды түсіріп алуға болады қазір. Ашып. Міне осыдан осындай игроктар, бұрынғы игроктар, легенда игроктар түсіріп алады. Және Тоти мықты, ең мықты игроктарға да түсіріп алуға болады. Ол үшін сен мынандай видео қарап, үшеуін алуға болады. Осылай 3 рет қарасаң, 9-ын ала аласың. Тағы да задание орындап, испытание орындап, сондайлардың бесеуін, онын алуға болады. Міне, бұл Тоти жетондарды алу үшін испытаниялар, заданиялар. Мен бұны өтіп тастадым. Міне, перейти деген бассаңыздар, мынаны алғызады, көрдіңіздер ме? Тегін игрок, просто тегін. Соңында қараңыздар, өте мықты игроктар түседі. Өте-өте мықты. В общем, ане так, қазір айтамын, келесін қалай оларды ашу үшін мынандай жинау керек. Қазір міне 238, 300, до конца 300 жинау керек. Менде 238, соны 300-ге дейін, в общем, жинау керек. Қысқасы. Так, турнир. Турнир, бұл турнир емес. Мына турнир қайда? В общем, осылай Тоти деген. Мына жақта новый нелер шыққан екен. Путь героев. Менде бұны ашатын бар. Маған мына игроктар керек емес. Қазір бір керек емес игроктар. Жоқ, мына жақта жинап ашуға болады екен. Ну, қазір ашатын оған уақыт жоқ. Келесі видеоларда соны ашып сіздерге көрсететін боламын. Бітті ма? Так. Получите кумир. Так. Мен мына жерге келіп тоқтап қалдым. Ол үшін 4 испанский игрок керек дейді. Мен мынаған үлгере алмай қалдым, турнир дейді. Қалай үлгермей қалдым? Ежеден чё за бұл не? Бұл не істейді? Так, награды мне. О. 240 жинасам, 25-ін жинасам да осындай беремін. Пайдасы жоқ деп керек емес игроктар неге қосады осылай. Так, достар, осымен событиялар бітті деген ойдамын. Енді сондықтан осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып кетейік. Ал, қош, сау болыңдар, келесі кездескенше.